қазақстан мұсылмандар діни басқармасы хикмет телерадиостудиясы ұсынады наурызбай ғажы тағанұлының үміт сәулесі аудиокітабы мансап уақыт шәләзәт өмірдегі жауап кершіліктердің бірі мансап себебі мансап үшін алынатын салық сенің өте қымбат нәрселерің олар арайлы жүзің денсаулығың және тыныштығың оған қоса қаның жақсы атағың рахатың абыройың құрметің және мейірімділігің міне осы күнделікті салықтардан құтылатындар өте аз хадисте басшылықты тілеме делінеді дүние кісіге барлық нәрсе берді деп ойлайық алайда адам баласы онымен қай жерге дейін бармақ пәни бітпек бір салиқалы кісі ұлына балам басшы болма негізі басшылықтың қайғы қасіреті көп депті рас ешқашан басшы болуға жұрттың назары тегіс өзіңе ауғанына құштарланбау қажет себебі сын сөздер мен ауыртпашылықтар алдымен басшылардың басына төнеді көбінесе адамның жоғары лауазымға деген талпыныстағы мақсаты атақты танымал өзгелерден өзін жоғары етіп көрсету болып келеді ал ондай ниетпен мансапты болу абыройсыздыққа ұрындырады әнас Аллаху әнху адамдар тарапынан діні мен дүниесі жағынан есімі ат үркетіндей танымал болу күнә ретінде оған жеткілікті бұдан тек алланың қорғауында болғандар ғана тыс деген ал жәбир Аллаху ху пайғамбарымыздың саллаллаху алейи уасалам былай деген жеткізеді алланың қорғауында болғандардан тыс күнәһар болуға адамның діні әрі дүниесі жағынан ел ішінде танымал болуы жетеді тіпті күнә ретінде жетіп артылады алла тағала сендердің мәшһүр болғаныңа қарамайды алла тек жүректеріңе және амалдарыңа қарайды деген. хасан басри бұл хадисті түсіндіріп жатқанда біреу оған шындығында сен адамдар арасында танымалсың деп атақты болу жаман болса ол сенде де бар емес пе дегендей астарлап сұрайды сонда хасан басри хадисте танымал болудың мағынасы бұл емес оның мағынасы дінде бидғатшы ал дүние жағынан пасық болған адам деп жаман жағынан әйгілі болуды айтқан әли алла разы болсын былай дейді салтанатты таста атақтың соңын қума танымал болу үшін өзіңді көтерме білімді секілді көрінуге тырыспа бірақ білімді бол ісіңді құпия сақта көп сөйлеме сонда аман боласың осы ісіңмен жақсы адамдарды қуантып пасық та күнәһар адамдарды ашуландырған боласың деген екен. халит ибн мағдан төңірегіндегі адамдардың саны көбейгенде әйгілі болып тәкаппарлыққа түсіп кетем бе деп қорыққандықтан сабақ беретін алқасын тастап кетеді екен әбу әли жанында үш адамнан көп кісі отырса тұрып кетеді екен хаушап деген кісі өзінің аты танымал болуды қаламағандықтан менің атым жұма оқылатын мешітке дейін жетті деп өкінген екен Бишір деген кісі былай деген екен елге танымал болуды қалаған ешкім ақырет ләззатын татқан емес алла бұларға мейірім етсін дейді халит ибн ахмет уа алла тағалам өз жаныңда мені мәртебесі ең жоғарғылардан өз көз қарасымда ең төменгілерден ал халық назарында орташа болғандардың қатарынан ете гөр деп дұға тілейді екен фудал ибн Яз, мүмкіндігінше атақты болмауға тырыс өйткені халықтың сені елемеуі зиян келтірмегені секілді мақтап марапаттауы да пайда бермейді алланың алдында қадірлі жұрттың алдында масқара болғанның еш қандайда зияны жоқ деп халықтың алдында қандай болғаның емес жаратушы жаббар еміздің құзырында қандай болғанымыз өте маңызды екендігін айтқан бұл айтылғанның бәрінен атақ құмарлық ұмтылып соны ғана мақсат тұтудың жаман қасиет екенін ұғынамыз жоғары лауазым қызметке жеткен кезде оның буына мастанатындар ерік жігері төмен жандар болып табылады алайда діннің таралуы мақсатында жоғары лауазымды қалау алла тағаланың қалауымен танымал болу құптарлық іс осы егер адам өзі қаламаса да ел оны лайық деп тапса сол қызметті мойнына алғаны жөн бұл жайлы пайғамбарымыз абдурахман ибн сәмураға радиаллаху анху әй абдуллах ибн самура өздігіңнен билікке ұмтылма егер саған сұрамай ақ билік берілсе сол істе алланың қолдауын табасың ал егер оны өзің сұрап алсаң бүкіл жауапкершілігі мойның артылады деген бірде тақуалығымен танымал әбу зар радиаллаху анху рахым пайғамбарынан саллаллаху алейхи уассалям басшылық лауазым сұрап келгенде алла елшісі оған әй әбузәр шындығында бұған сенің шамаң келмейді басшылық мойынға жүктелген ауыр аманат сондай ақ қиямет күні әділдік жасай алмаған басшыны масқара қылып опық жегізеді алайда басшылық қызметке лайық болып міндетін мінсіз адал атқарғандардың жөні бөлек деп негізгі өлшемді белгілеп бергенді ислам тарихынан көргеніміздей атақты сахабалар да дүниеге құл болып кетуден сақтану үшін мұндай жоғары лауазымнан қашқан мәселен әзірет әбу бәкір сыддық радиаллау әнху халифа сайланар кезде ол қызметтен қанша қашса да ақиқаттың ақтыуын желбірету үшін ел басқаруға көнгенет. ол халифа ретінде сайланған соң елге жасаған құтпасында уа әлеумет мен араларыңыздағы ең жақсы кісі болмасам да сіздерге басшы болып сайландым құран мен пайғамбарымыздың саллалаху алейи аалм сүннеті өміріміздің бедерін айқындаушы құралымыз болмақ шамам келмейтін жауапкершілігі ауыр істі еріксіз мойныма алдым бұл міндетті абыроймен алып жүре алатын біреудің сайлануын қалар ем сіздерге алладан қорқыңдар деймін деп көңіл тебіренісін білдірген әділеттің символын айналған омар Фаруқтың радиаллаху ралу ел басқарудағы жауапкершілік сезімі бүкіл адамзатқа қайталанбас үлгі өнеге оның егер ефрат өзенінің жағалауында бір түйе жоғалып кетсе немесе бір қой суға батып өлсе оның есебін алла менен сұрай ма деп қорқам деп халифа сайланған соң күндіз күлкі түнде ұйқыдан айырылған